Мәссаған айтыр дегенде үйдің үстіне келіп алдым. Енді осы жерден тұрып бассейнге қарай секірсем болды ғой, мәс. Сол мына жерде секірмелік көп болып кетті. Қазір суға бір түсіп көрейін. Ал давай кеттік. О, мәс, соң керек болса емі қамда күшті базар жоқ. Мына жер деген шынымен де менің үйімде осындай аквапарк болды ғой, кәдімгідей базар жоқ. Қой болды, содан шығайын да содан кейін барып тағы да секірем керек бар ғой. Е, мына не тұрған түсінбедім. Мәссаған менің үйімде мынандай есік бар ма? Не базар жоқ. Емі мына жерде шынымен де біреу есік салып кеткен ба? Так, мен бұрын есіме түспей жатты. Бұрын осы жерде бірдеңе бар ма еді? Жоқ, түсінбедім бір. Бұрын бұл жерде ештеңе болмаған сияқты еді. Бірақ та мына жерге есік қалай пайда болған, соны түсінбедім. Мәссаған достарым, базар жоқ, мына жерде есік бар ғой шынымен де. Так, бұны енді қалай ашып көрсем болады екен? Жарып ашып көрсем мүмкін ашылып кетеді ше шынымен де. Өткені жарған кезде есіктердің бәрі жарылып кету керек бар ғой. Сол үшін осы бомбаны қойып көрейін де, содан кейін есікті ашып көрмек керекпін. Өткені менің үйімнің астына қандай есік салып кеткен, соны түсінбедім бар ғой. Соны білуім керек. Қалай болса да. Ал давай кеттік. Ал 1 2 3 мәссаған керек болса. Так, достар. Мен есік ашылған жоқ қой, базар жоқ. Мен есікке дымды болмаған ба деп мәссаған керек болса. Бірақ та бассейн сып қалды. Ал есікке дымды болған жоқ емес. Мәссаған достар, шынымен де мына есік деген мықты екен бар ғой. Автоматпен атып көрейш. Давай, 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 ашыл, ашыл. Бірақ та автоматпен де ашылмайды. Ема достар, шынымен де мына есікті неден жасаған? Темірден жасаған ба? Не базар жоқ, вообще ашылмай тұр есік бар ғой. Енді бұны ашу үшін не істесем екен? Ана жерге барып бір КамАЗ алып келу керек па? Әлде түсінбедім, бірдеңе алып келу керек сияқты шынымен де. Е, сол кезде мүмкін ашылатын шығар. Өйткені мына есік деген қазір вообще ашылмай жатыр ғой, базар жоқ. Бомбамен жартысын автоматпен атын, бәрібір есікке дымды болған жоқ бар ғой. Енді бүгін қалай болса да бірдеңе істеп табуым керекпін. Так, мына жаққа барып бас. Е, мынау не тұрған түсінбедім мен. Сан достар, мына жерде бірдеңе тұр ғой, базар жоқ, қағаз тұр ма не? Так, ашып көрейін. Е, мына қағаздың ішінде не деп жазылып тұр мен? Мына есікті ашқың келсе үш тапсырманы орында дейді. Мәссаған сонда біреу тапсырманы орындау үшін осы есік салып кеткен ба не? Емі. Так, мен қалай болса да сол тапсырмаларды орындауым керекпін. Бірінші тапсырма, военный базаға барып селфи жасай. Екінші тапсырма, түрмеге барып бандиттарды құтқар. Ал үшінші тапсырма болса, өрмекші мен арыстанды төбелестір дейді ме? Мәссаған достар, шынымен де мына тапсырмаларды қалай орындаймын мен? Базар жоқ, мына қиын тапсырмалар ғой. Бірақ енді қалай болса да бүгін мына есікті ашуым керекпін. Сол үшін осы тапсырмалардың бәрін орындап қайтуым керек бар ғой. Қой кет, бірінші тапсырманы орындап қайтайын. Так, бірінші тапсырма қандай болды? Военный базаға барып селфи жаса дейді. Мен соны қатты қиын емес қой. Так, енді военный базаға баруым керекпін. Содан кейін сол селфи жасауым керекпін, ә? Так, енді кеттім, ал тезірек барып қайтайын. Военный базаға барып қазір суретке түсіп алайын. Ол жерге барып мені атып тастамаса болды. Өйткені военный базада неше түрлі солдаттар бар. Базар жоқ, олар қазір мені көріп бандит деп ойлап қалуы мүмкін. Сол үшін атсам мүмкін. Сол үшін мен қазір ол жерге ақырындап баруым керекпін. Содан кейін ол жерге барып селфи жасап алуым керекпін. Мен содан кейін ана есіктердің бәрін ашып беремін екен, әлде менің тапсырма орындағанымды біліп қоямын екен? Соны қалай олар біледі екен? Мен соған қызық болып тұр. Так, давай, давай, кеттік, ал тезірек барып қайтамыз. Алдымен военный базаға барып қазір бірінші тапсырманы қалай болса да орындап қайтуым керек достар. Содан кейін ана есікті ашқан кезде ішінде не бар екенін көремін. Мә, соның ішінде мүмкін бір алтын, ақша, бірдеңелер бар шығар, базар жоқ. Шынымен де ақша бар болса дұрыс болады, өйткені мына тапсырмаларды орындау қиын болды. Мына тапсырмаларды енді қазір орындап жатқан кезде маған бірдеңе оқыған болса болды, өйткені бірінші тапсырманың өзі маған военный базаға барып селфи жасау керек. Қазір атып тастамаса болды ғой военный базада мені. Так, достар, міне мен военный базаға да келіп қалдым. Базар жоқ, мына жерде вертолеттер бәрі жүр бар ғой. Так, солдаттар мені кіргізе ме екен достар? Кіргізген сияқты бар ғой. Енді мен қазір селфи жасауым керекпін. Военный базаға барып қай жерге жасасам екен достар? Қазір енді ана есікті ашу үшін мен жақсы жерге барып орындауым керекпін. Мен сол мына жерде бастығы бар сияқты. Давайте достар, военный базаның бастығын барып көріп қайтайын да солармен бірге селфи жасап қайтайын. Мен сол мына жерден қалай кіруші есік бар ғой. Так, қазір осы жерден кіріп кетуім керекпін. Содан кейін барып қазір селфи жасауым керекпін достар. Шынымен де мәссаған керек болса. Е, жігіттер, бастықтарың қай жерде? Төбеден табасың, сен кімсің? Ой, мен қазір сол суретке түсу үшін келдім жігіттер. Так, давай кеттім, ал тезірек барып төбеге барып қайтайын да соны көріп қайтайын. Мен сол шынымен де достар, оны үстіне барып көруге бола ма екен? Так, лифтке отырайын да енді үстіге көтерілуім керекпін. Содан кейін барып қазір сол бастығымен суретке түсіп қайтуым керекпін. Ең үстіңгі этажға келдім, осы жерде болуы мүмкін, бірақ та қай жерде болуы мүмкін түсінбедім. Мына есіктің ішінде не бар? А, міне тұр екен ғой мәссаған. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам, кімсің? Бұл жерге қалай кірдің? Ой аға, мен сіздің суретке түсірейін дегенмін, селфи жасайын дегенмін ғой. Селфи? Қандай селфи тағы да? А, қазір қазір өзім жасай беремін. Мен просто тапсырма орындау керек еді, сол үшін мен бүгін қазір суретке түсіріп алуым керекпін. Так, сол үшін тұра беріңіз қазір. Мен қазір тапсырманы орындау үшін бір көптеген суретке түсіріп алдым. Осылай тұрыңыз аға. Так, опа, түсіріп алдым. Мәссаған, селфи нормально шықты. Енді қазір тағы да бір селфи жасап алайын, өзіммен бірге түсіп, содан кейін бағана тапсырманың бәрін орындадым десем болады бір ғой. Мәссаған достар, шынымен де бірінші тапсырма қиын екен, бірақ та енді мені атып тастамаған дұрыс болды бар ғой. Так, аға, тұрыңыз енді аға. Так, осы суретке түсіп аламыз. Содан кейін мәссаған керек болса достар, енді осы суретті қазір мен бағанағы тапсырма орындайтын бірінші тапсырманы орындадым десем болады. Енді қазір екінші тапсырманы орындайтын керек. Так, бұл селфи жасап алдым, енді кете берсем болады. Мәссаған, мына жерде пулемет жатыр ғой, базар жоқ. Так, енді суретті сақтап қоятын боламын. Содан кейін бағана тапсырманы орындаған жерге барып көрсететін боламын бар ғой. Енді қазір тезірек бар
барып, экинчи тапсырманы орындап кайтып, достор, өткөндө казыр мына эски ашылмай калуу мүмкүн барго. Тезирек эскти ашып алуң керек мына, содон кийин барып, ичинде не бар экенин көрүүң керек мына. Военный базаң ичинде тезирек чыгып кетүң керек алды мен. Так, давай, давай, тезирек кетип калабыз бул жерден. Энди тезирек барып, казыр мен келеси тапсырманы орундап керек. Мен сам менин машинам кайда калды түшүнбөдүм мен жерде. Менин машинам багана бар сыяктуу, базар жок машинамды бирөө айдап кеткен мен. Так, достор, чалайтына жерден бирөөдүн машинасын отуруп алабыз да, содон кийин барып, казыр келеси тапсырманы орундап кайтуң керек. Так, достор, давайте мына машина отурук, мына машина тез жүрөтүн сыяктуу го, базар жок. Энди мен казыр тезирек барып, экинчи тапсырманы орундап керекмин. Сол кезде достор, менин казыр ана тапсырманы орындайтын уже эскти ашып, сол жерге кирип кетүң керек барго. Өткөндө казыр орундамайтын болсом, эск ачылмай калуу мүмкүн мен сага. Давай, давай, тезирек чыгып кетебиз. Энди казыр экинчи тапсырма кандай? Экинчи тапсырма түрмөгө барып, бандиттардын баарын куткарып керек дейм. Мен достор, энди казыр тезирек түрмөгө барып, бандиттерди куткарып кетейин. Ал достор, энди мен экинчи тапсырманы орундайтын жерге келдим. Ана эскти калай болсо да ачуум керекмин. Сол үчүн мен мына түрмөгө келип, казыр бандиттарды куткаруум керекмин. Экинчи тапсырма боюнча мен мына жердеги бандиттардын баарын босатып жиберим керекмин барго. Ал давай, кеттик албай. Сону эски ашам экен достор, калай ойлойсуңдар? Так, давай, давай, ашыңдар. Мәссаған бұрын келді ғой, базар жоқ. Сен кімсің тағы да? Так, жігіттер, мен осы жерге тексеру үшін келдім. Сан достар, мені ашып ашпай мүмкін базар жоқ. Так, мына есікті ашып тастау керек қой, қалай болса да. Мен достар, мен басқа жақтан мінген дұрыс сияқты ғой, өйткені мына жерде мен маған есікті бәрі ашпайтын сияқты. Давай, жарайды, енді осы жерден төбеден секіріп барамын. Содан кейін осының үстінен шыққан соң ғана мен бұл жерден шыға алатын сияқтымын. Бірақ та мен бұл жерге қалай секірсем болады? Мен достар, өзімнің күшім қоса алмадым, дұрыс болды бар ғой. Давай, давай, тезірек қашу керек. Мына жерде бандиттердің бәрі мені атып жатыр, сол үшін тезірек барып, қазір тапсырманы орындау керек. Мына жерде түрмедегі бандиттердің бәрі қайда кетті түсінбедім. Тезірек табуым керек. Мен мені атып отыр ғой, қазір қалай болса да енді екінші тапсырманы өтіп кетуім керек болды, содан кейін үшінші тапсырма барым керек. Давай, көріп қойдай, мына жерде қай жерде бандиттер бар екен. Так, достар, міне мен келдім, бірақ та бандиттарды қайдан тапсам болады? Базар жоқ, мына жерде бандиттардың бәрі осы жер ма не? Жігіттер, жүріңдер менімен бірге. Так, достар, міне бандиттардың бәрін ұстап алып, енді мыналардың бәрін түрмеден шығару керек бар ғой. Базар жоқ, давай, давай, кеттік, кеттік, тезірек түрмеден шығарайын. Мәссаған достар, мына жақта атып жатыр. Енді қазір мен бұларға есікті ашып жіберуім керекпін да, содан кейін олардың бәрін мына жерде алып шығуым керекпін. Екінші тапсырма бойынша солай деп айтты, түрмеден қашыру керек бұлардың бәрін. Так, давай, давай, кеттік, ал тезірек түрмеден қашырай да, содан кейін бұлардың бәрін алып кетуім керекпін. Так, мына жерде есік ашылады ма екен? Мәссаған жерде есік ашылып кетті смело. Давай, да, жігіттер, деха қашын. Неха қашыңдар. Так, достар, енді осы жерден қашыру керекпін, содан кейін бұлардың бәрін алып кету керекпін бар ғой. Так, достар, міне мен түрмеден бәрін қашырған сияқты болдым. Мынаның бәрі түріп далаға шыға жібердім бар ғой, бірақ та бұлар неғып шықпай жатыр, соны түсінбедім. Так, қой, кеттім, ал давай енді тезірек келесі тапсырманы орындауға барғым келіп, бірақ та осы жерге келіп мен достар шынымен де мына жердегі адамдарды мен қашырып жібердім бар ғой. Мына бандиттер мен қашып кетті, базар жоқ. Бұл не үшін маған ондай тапсырма берді, соны түсінбедім. Бірақ та ана есікті жасаған адам осы түрменің ішінде отырған сияқты бар ғой. Мен бірақ та олардың бәрін босатып жібердім. Қайда қаштың емес? Сонда достар, ол қашып кетті ол жаққа қарай түрмеге. Базар жоқ, енді ол басқа жаққа өзінің үйіне баратын сияқты бар ғой. Бірақ та сонда ол машина қағып кетуі мүмкін. Қой, енді кеттім, енді қазір барып мен келесі тапсырманы орындап қойдым керек достар. Енді соңғы тапсырмам қалды, үшінші тапсырма. Бұл жерде өрмекші мен арыстан төбелестіру керек достар. Өрмекшіні қайдан тапсам болады? Базар жоқ, өрмекші мына жерде бар ма, түсінбедім мен. Сонда енді өрмекшіні қалай тапсам болады екен? Бірақ та арыстанмен төбелесетін болса, өрмекші жеңіліп қалатын сияқты, өйткені өрмекші кішкентай болмай ма? Қой, кеттім, мен тезірек барып өрмекшіні тауып кетейін. Так, көлікке отырып аламыз да, енді мен қазір келесі тапсырманы орындауға баратын боламын достар. Келесі тапсырмамыз бізде қазір өрмекшіні табу керек, содан кейін сол өрмекші мен арыстан төбелестіру керек бар ғой. Өйткені қазір ол ең соңғы тапсырманы орындамайтын болсам, есік ашылмай қалуы мүмкін, содан кейін мен ол жерде не бар екенін көрмей қаламын. Сондықтан мен қазір мына тапсырманың бәрін орындап тастауым керекпін, бірақ та ең соңғы тапсырма қалды, базар жоқ. Қазір ең соңғы тапсырманы орындап тастайын, содан кейін есіктің ішіне кіріп қоюым керекпін мен. Сонда достар, есіктің ішіне бірдеңе бар сияқты, құпия зат бар ғой. Менің үйіме кім салып тастауы мүмкін, соны түсінбедім. Енді қой, кеттім, тезірек барып өрмекшіні тауып алайын. Бірақ та өрмекші қай жерде болуы мүмкін? Мен сай еш жерде өрмекші жоқ қой, базар жоқ. Мына жердің астында болу керек пе, әлде мына жерде жүре ме, қайда болады екен? Так, достар, давай, кеттік, ал тезірек өрмекшіні тауып қойдым да, сол өрмекшіні арыстанмен бірге төбелестіруім керек. Өрмекшіні еш жерден таппадым достар. Мына лабораторияның ішінде бір өрмекші бар деп естідім. Жаңалықтардан қазір осы жерге барып көрейінші, мүмкін шынымен де бар ма екен, әлде жоқ па екен? Так, қой, кеттім, жаңалықтар естуім бойынша осы лабораторияның ішінде бір өрмекшілер дейді ме, айуандардан осындай бірдеңе жасап жатқан деп естідім бар ғой. Қазір көріп қойдым, жануарлардан қандай эксперимент жасап жатқан. Так, давай, давай, кеттік, ал тезірек барып көріп қойдым, өрмекші бар ма екен, әлде жоқ па екен? Егер жоқ болатын болса, мен басқа жерге барып іздеуім керек, өйткені бүгін 24 сағаттың ішінде олардың бәрін орнып тұрсам керек. Давай, давай, кеттік, ал тезірек барып көріп қойдым, қай жерде өрмекші болуы мүмкін? Осы жерде өрмекшілер бар ма екен, әлде жоқ па екен? Осы қалай ойлайсыңдар? Так, давай, давай, көріп қойдым, мына жерде қайда бар екен? Бірақ та осы жерде ешқандай хайуандар жоқ сияқты бар ғой. Мен олардың бәрін қайдан тапсам болады екен? Мен сан достар, ема базар жоқ, мына жерде тұр екен ғой, базар жоқ. Лабораторияның ішінде шынымен де жаңалықтарда айтқандай, мына жерде бүткіл хайуандар бар екен. Маймыл бар, ит бар, тағы да құс бар. О, достар, міне жолбарыс тауып алдым. Бұл жолбарыстың бір түрі ғой, иә. Андай басқа жолбарыстардың бір түрі екен, бірақ та ол жолбарыстың қатарына кіреді. Мына жерде не бар? Мына достар, крокодил бар ма не? Мен сан достар, шынымен де крокодил жүр.
жүр екен ғой, базар жоқ. Та келесі мына жерде бір тағы қасқыр бар достар, қараңыздар, қасқырда бар екен. Ал маған керегі осы өрмекші керек. Та енді өрмекші мен ана жолбарысты тезірек машина салып алуым керек мына, содан кейін оларды екі төбелестіру керек достар. Енді менің келесі тапсырмам бар, осы екі төбелестіру керек, содан кейін қайсысы жеңетінін көретін боламыз. Та қой машинаны алып келейін де тезірек мыналарын бен салып алайын бар ғой, айтпесе қазір қашып кетуім мүмкін. Машинам қайда кетті, ана жақта еді ғой. Ал достар, мен ана жаққа екеуін шығардым, бірақ та екеуінің қайсысы төбелесеткен бар ғой, так көрейік ал. Так, өрмекші мына жаққа қарай қашып барады достар, бірақ та өрмекші бәрі арыстанмен төбелесе алмайды сияқты, өйткені өрмекшінің күші жоқ сияқты ғой. Мәссаған достар, өрмекші төбеде тұр ма? Мәссаған керек болса. Давай, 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 арыстан төбелес, төбелес. Мәссаған өрмекші қашып кетті ғой. Давай, давай, ста, ста, ста. О, достар, мәссаған керек болса, арыстан өрмекшіні жеп тастады ғой. Мәссаған керек болса. Базар жоқ, бізде арыстан шынымен де күшті екен ғой. Бірек себет уже жолбарыс. Өрмекші өліп қалды, мәссаған керек болса. Достар, міне мен 3 тапсырманы орындап болдым. Енді қазір смело бара берсем болады ғой. Базар жоқ, екеуін төбелестірдім. Енді менің ең соңғы тапсырмам осындай еді. Енді қазір тезірек барып анау есікті ашып көрейін. Есікті ашылған деп ойлаймын, өйткені мен 3 тапсырмам бәрін жақсы орындадым бар ғой. Ешқайсысына қателік жасамам, сол үшін мен есікті маған смело ашу керек деп ойлаймын. Бірақ та мынандай тапсырманы кім тастап кетуі мүмкін, соны түсінбедім достар. Менің ойымша бұны үйді жасаған адам тастап кеткен сияқты бар ғой, өйткені түрменің ішінде біреу отырған сияқты. Ал военный базада болса, ол мені сынайын деген ба, әлде бірдеңе істейін деген сияқты, өйткені менің ондай жерге бара алмайды деп ойлап қалдым ба, соны түсінбедім. Бірақ та мен бүгін қалай болса да 3 тапсырмам бәрін жақсы орындап тастадым, сол үшін енді қазір барып бағана менің үйдегі жатқан есікке барып ішіне кіріп көре берсем болады смело. Содан кейін оның ішінде не бар екенін анықтауым керек пе? Сонда достар, менің үйіме кім салып тастауы мүмкін? Базар жоқ. Менің үйіме ондай салуға ешкімнің хақысы жоқ болу керек қой, өйткені бұл менің үйім, ол жерге тек мен ғана салуым керекпін. Бірақ енді сонда да қазір тезірек барып ішін көруім керекпін. Содан кейін ішінде егер жақсы заттар болатын болса, оны үйге алып кетуім керекпін бар ғой. Содан кейін есіктің бәрін бұзып тастау керек, әйтпесе қазір басқа біреулер кіріп кетуі мүмкін мен саған. Енді қазір үйге барған соң көреміз, есікті ашар ма екен әлде ашпай ма екен. Менің ойымша ашу керек деп ойлаймын, өйткені ол жердегі енді тапсырманың бәрін орындап болған соң қазір сол жерге кіргізу керек бар ғой. Ал давай кеттік, ал тезірек барып сол үйге барып көріп қайтайын, ана есік не болып жатқан. Так достар, әйтеуір дегенде келіп қалдым мен өзімнің үйіме. Бағанағы есікке барғым керек бар ғой, есік тұр ма екен? Міне тұр екен ғой әлі. Так давай, давай, енді үйдің ішіне кіруім керек пін. Машинамен так түсу керек сияқты бар ғой, өйткені машина сыймайды келді. Так давай, жей қоямыз. Енді машинаның ішінен түсіп есіктің ішіне кіріп көруім керек, өйткені 3 тапсырманы бәрін орындап болдым, сол үшін қазір смело кіре берсем болды ма достар. Тапсырмалардың қағы жатыр. Ал давай кеттік, алдына есіктің ішіне кіріп көрейін достар. Содан кейін мына есіктің ішіне кіріп ішінде не бар екенін анықтайтын боламын. Мәссаған есік шынымен де ашылған сияқты, мына жерде есіктің сыртындағы кілт жоқ сияқты бар ғой, бағана мына жерде кілт тұрады. Ал давай кеттік, ал көрейік. Так мәссаған достар, әйтеуір дегенде кірдім ішіне. Ішінде не бар мәссаған достар? Базар жоқ, мына жерде бірдеңелер бар сияқты. Мәссаған керек болса мына жерде құпия зат бар екен ғой. Мәссаған, менің үйім астында осындай дәу үй бар деп ойлаған жоқпын. Менің ойымша мен мына жерде кішкентай бірдеңе бар ма десем, бірақ мына жерде көптеген зат бар екен ғой. Мәссаған керек болса достар, шынымен де мына жерде не бар түсінбеймін. Мына жерде бөлменің ішінде мына жерде камера бар, мына жерде тренировка істейтін заттар бар. Мәссаған фонтан бар ма не? Мәссаған үйімнің астында фонтан бар деп вообще ойлаған жоқпын, бірақ та менің үйімнің астында бір фонтан салып тастаған. Мына жерде бар мәссаған алтындар көп қой. Базар жоқ, қазір алтындарын бәрін салып алуым керекпін, өйткені мына жерде енді көп ақша болады сияқты ғой. Так содан кейін так мына жақта басқа не бар, алып кетеді. Мына жерде тағы да алтын бар басқа да. Так мында не бар? Мына жерде достар компьютер бар, тағы да ондай бір ойнайтын заттар бар екен бар ғой. Так мына жақта бірдеңе бөлме барын көріп тұрмын, осы бөлмеге кіріп көрейін. Мына жерде ванный бар екен достар, мына жерде құпия бункер сияқты ғой. Базар жоқ, мына жерге тығылып қалса болады екен. Мына жерде тағы да ақша бар екен бар ғой. Шынымен де көптеген ақшаның бәрін салып алған. Ал мына жерде кроват бар екен, осы кроваттың үстіне жатып көрейін. Мәссаған достар, кроватты өте жақсы екен бар ғой, жұмсақ екен. Мына кроват енді осы жерде тұра берсін, өйткені кроватты мен шығара алмайтын сияқтымын. Ал ана алтындардың бәрін алып кетуім керекпін. Содан кейін мына жерде есігі жауып тастауым керекпін, өйткені достар мына жерге басқа адам кіріп кетуі мүмкін бар ғой, сол үшін есігін алып тастауым керекпін. Ал басқа күндері өзім ішіне кіріп көре берсем болады. Мына жерде ванный бар екен, базар жоқ. Енді так басқа қандай не бар екен? Мына жерде тамақтар да бар ма екен достар, холодильниктің ішінде? Так холодильниктің есігі жабық тұр, мына жерде ештеңе жоқ сияқты бар ғой. Ал мына жақта басқа ештеңе жоқ екен. Енді мен қазір тезірек шығып кете берсем болады, осы жерде смело зат алтындардың бәрін алып кетуім керекпін. Содан кейін ол алтындарды өзіме қалдыра берсем болады. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Бүгін мен осы үйдің астындағы есікті ашып ішін көрдім бар ғой, бірақ та 3 тапсырманы да бүгін смело орындап тастадым. Ал сендер болсаңдар, лайктарыңызды міндетті түрде басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астында қызыл подписаться кнопкасын басып арнаға жазылып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош сау болыңыздар.